Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ерекше тоқа жасайтын боламыз. Ол үшін 200 мл жылы су, 200 мл жылы сүт, 125 мл сұйық май, бір жұмыртқаның ағы, бір пакет ашытқы, бір шай қасық пен тұқым шекер, бір шай қасық пен тұзды аламыз да барлығын жақсылап араластырамыз. Массаны жақсылап араластырып алғаннан кейін 4,5-5 стақан ұнымызды біртіндеп бұл массаға енгіземіз. Енді жақсылап қамырымызды илейміз. Қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр шығуы керек. Енді бетін пищевая пленкамен жауып, қамыр көтерілгенге дейін бір сағатқа қалдырып қоямыз. Қамырымыз көтерілгенге дейін 150 грамм ірімшікке жарты пучок петрушкамызды тураймыз. Одан әрі бір 50-100 граммдай сырымызды теркадан өткізіп үстіне саламыз. Және жақсылап тұздайымызды араластырамыз. Осымен начинкамыз дайын. Қамырымыз жақсылап көтерілді. Ақырын ауасын басып шығарамыз да 9 бөлікке бөліп аламыз. Бұл қамырларды оқтаудың көмегімен үлкен бір тарелканың көлемінде етіп жаямыз. Енді ол қамырды аламыз да, осындай бір ыдыстың үстіне қоямыз. Және үстіне ерітілген сары май немесе бөлме температурасындағы сары майды жақсылап жағасыздар да, келесі қамырды үстіне қоясыз. Осылайша барлық қамырларды араларына май жағып отырып, бір-бірін үстіне қойып шығасыздар.
Достар, менің видеоларыма лайк басып, каналыма тіркеліп, және қоңырау шай белгісін басуларыңызды сұраймын. Неке аралары майланған қамырымызды осындай қылдырып, жасап шықтық. Енді қолымен бастырып, үстіне ұн сеуіп, оқтаудың көмегімен тағы да жаямыз. Енді пышақтың көмегімен немесе арнайы кескішпен ұстай қылдырып бөліп аламыз барлығын кесіп. Енді әр бөлікке салмасын салып жақсылап ораймыз. Енді тоқаштарымызды майлы қағаз төселген противен үстіне тізіп шығамыз. Аралары алшақтау болсын, өйткені нанымыз әлі көтеріледі. Енді тоқаштардың бетін жауып, 10-15 минуттай күте тұрамыз. 10-15 минуттың ішінде қамыр кішкене көтерілуі керек. Енді үстіне бағана қолданған жұмыртқаның сарысын алып жағып шығамыз, және үстіне кунжут дәндерін сеуіп шығамыз да, алдын ала ысытылған 180 градус духовкада 30 минуттай пісіреміз. Мінекей круассан тоқаштарымыз дайын болды, сіздерге ас болсын!